в автобусах все ездят без масок. Водители, контролеры, все без масок. И очень жаль. Я вот, например, уже второй год не езжу на автобусе, только пешком хожу. Достала это все канитель. Красное, желтое, зеленое, красное, желтое, зеленое. Куда это годится? А у хотя топать сегодня вон. Конечно, это было. Тұрғындардың бәрі әлі де түрлі түсті аймаққа бөлінудің қажеттілігін түсінбесе, бірі дұрыс деп, екі қолдап қолдайтынын айтуда. Шымшаһар сарыаймақтан бүгін қызылға қайта өтті. Демек, жақын күндері шектеу шаралары да күшейтіледі. Бірақ қазір қала сарыаймақ 28-ші шілде күнгі қаулы ережесіне сәйкес күн кешуде. Ол бойынша кеңсе қызметкерлерінің 50% қашықтықтан жұмыс істеуге, діни объектілерде құлшылық етуге рұқсат жоқ. Оның ішінде жұма намазды мешітте оқуға тыйым салынды. Мейрамханалар мен кафелердің олардың жазғы алаңшаларының жұмыс уақыты 2 сағатқа қысқарып, түнгі 12-ге дейін ғана рұқсат етілді. Той-томалақтың барлық түріне құдайы асқа да тыйым салынды. Мәдени нысандарға бір мезгілде тек 30 адамға кіруге болады, ал спорттық шаралардағы көрермен саны 15%-дан аспау керек. Ал ашық қосымшасымен жұмыс істейтін нысандарда тәртіп сәл өзгерек. Олар үшін де шектеулер саны көбейген. Қоғам тамақтану орындары, айтайын мынау ресторандар, кафелер. Егер жасыл аймақ кезінде біз осы қоғам тамақтану орындарына 70 адамға дейін рұқсат берген болатынбыз, қабылдауға бір мезетте, немесе 50%-дан артық толтырмай. Енді қазір сары аймаққа өтуге байланысты 60 адамнан асырмау керек толтырылуы. Мынау жазғы алаңшалар, ашы жобасына қатысқан объектілер, жазғы алаңшалар уақытпен шектелмеген еді. Енді қазір уақытпен шектеліп, түнгі сағат 2-ге дейін ғана жұмыс істеуге рұқсат беріліп отыр жазғы алаңшаларға. Санитар дәрігерлер індеттен құтылып қалыпты тіршілікке оралудың бір ғана жолы вакцина салдыру екенін еске салады. Сондықтан қала тұрғындарын вакцина ектіруден бас тартпауға шақырады.